Салем, достар, бүгінгі видео сабақтың тақырыбы глагол. Сереж, ну как можно было двойку по-русскому получить? Смотри, ослаблять – это глагол, а не любовница осла. Да мне так бабушка сказала. Господи, ну и семейка, а! Кез келген жаңа тілді үйренген кезде ережелерді білу маңызды. Тек қана орыс тілінде емес, кез келген тілде ең маңызды сөз табы, яғни части речи, зат есім мен етістік. Зат есім өзі аты айтып тұрғандай, кез келген заттың атауын білдіреді және сөйлемде бастауыш қызметін атқарады. Ал етістік сол заттың қимыл қозғалысын білдіреді. Глагол – самостоятельная часть речи, которая обозначает состояние и действие предмета и отвечает на вопросы, что делать, что сделать, что сделал, что делал, что сделает и что будет делать. Как правило, в предложении глаголы выступают в качестве сказуемого. Яғни сөйлемде баяндауыш қызметін атқарады. Например, мен мына жерде сіздерге арнайы картинка дайындап қойдым, оқулықтан алынған. Бұл жерде біз суретке қарап сөйлем құрайтын боламыз. Ең бірінші суретке мән беретін болсаңыздар, оқушы бала домбырада ойнап отыр. Ученик играет на домбре. Мама готовит обед. Үшінші суретте ребенок прыгает. Папа рубит дрова. Және бесінші суретке мән беретін болсаңыздар, мальчик загорает на берегу. Бұл жердегі глаголдарды табатын болсақ, что делает? Что делает деген сұраққа жауап беріп тұр. Ученик что делает? Ученик играет на домбре. Мама что делает? Мама готовит обед. Ребенок что делает? Ребенок прыгает. Папа что делает? Папа рубит дрова. Мальчик что делает? Мальчик загорает на берегу. Екінші мысалда біз сөздерді орнына қоюымыз қажет. Бірінші, загадать радость, отгадать сладость. Что делать? Загадать. Что делать? Отгадать. Лучше хорошо поступать, чем говорить хорошо. Что делать? Поступать. Что делать? Говорить. Үшінші, не стыдно молчать, когда нечего сказать. Что делать? Молчать. Что делать? Сказать. Бұл жерде байқасаңыздар, біз кімнің не істеп жатқанын білмейміз. Бұл жерде бізде зат есім берілмеген, яғни кез келген сөз табында части речида, кез келген сөз табында бастапқы форма болады, яғни начальная форма. Орыс тілінде бұны тағы неопределенная форма глагола деп атайды. Например, что делать? Писать, пишу, пишешь, писал. И неопределенная форма глагола оканчивается на т, ти, ч. Например, лететь, учить, сказать, нести, вести, плести, беречь, жечь, стеречь. Неопределенная форма глагола бізде көбінде поговоркаларда, пословицаларда және сөздіктерде кездеседі. Мысалға, лишнее говорить, только делу повредить. Нужно много читать, чтобы много знать. Ну, что тут рассказывать? Вида всего два. Совершенный вид и несовершенный вид. Сделал уроки, выучил правила, прочитал книгу. Совершенный вид. Отвечает на вопросы, что сделать. Здесь факт, а возможно и результат. Делать уроки, учить правила, читать книгу – это несовершенный вид глагола. Вопросы, что делать. Здесь, да, делаешь что-то, но еще не сделал. Для любого действия глагол найдется свой, а глаголах песенку спойте вы со мной. Страус ноги разминает, пробежаться захотел. Галка ищет, чем заняться, не хватает галки дел. Скачет конь, земля трясется, пыль летит из-под копыт. Муха крылышки сложила, притаилась, не жужжит.
Сонымен достар, бүгінгі видеоурок пайдалы және түсінікті болды деген ойдамын. Ары қарай жалғастырғанымды қаласаңыздар, міндетті түрде лайк, комментарий басуды ұмытпаңыздар. Видеоларды өткізіп алмас үшін міндетті түрде каналға тіркеліп, колокольчикті қосып қойды ұмытпаңыздар. Және де достар, менің инстаграм страницамда тіркеліп, ол жақта да активность көрсетсеңіздер болады. Және де осы видеоның астына комментарийға келесі видео қандай тақырыпта болғанын қалайсыздар, міндетті түрде жазып кетіңіздер. Мен оқитын боламын, барлықтарыңызға жауап беремін. Кез келген сұрақтарыңыз болса, осы видеоның астында да сұрай берсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет, сіздермен бірге болған Күнсая топ.